Кімдер мемлекеттен ай сайын өтемақы алатын болады? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі, сіздермен бірге дәл бүгін осы тақырыпта талқылаймыз. Әлия Бигалинова ханыммен бірге, қош келдіңіз студиямызға. Жұмыспен қамту саласының маманы Астана қаласынан. Енді өзіңізден сұрағым келіп отыр. Мемлекеттен ай сайын өтемақы десе, біздің халықтың құлағы елең ете қалады, иә? Бұл нақты қай категорияға арналған өтемақы? Қош көрдік, қайырлы кеш. Вот, Астана қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасымен жергілікті бюджет қаражаты есебінен әлеуметтік мәні бар аурулардың негіздері бойынша бүгінгі күні бірқатар төлемдер түрі қарастырылған. Ол әлеуметтік мәні бар ауруларға жататын туберкулез бойынша әлеуметтік көмек, белсенді туберкулезбен ауыратын азаматтарға, Астана қаласының туберкулезге қарсы диспансері орталығы ұсынған тізімі негізінде ай сайын 18 жастан асқан азаматтарға 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни ол ақшадай есептейтін болсақ 36.920 теңге ақшалай көмек көзделген. Мұндай әлеуметтік көмек? Жоқ, бұрыннан көрсетіліп келе жатыр бұл көмек. Бұрыннан көрсетіліп келе жатыр. Сондай ақ 25 айлық есептік көрсеткіш негізінде адамның иммунотапшылығы вирусынан туындайтын ЖКТБ-ны алдын алу және оған қарсы күрес есепте тұрған жаңағы азаматтарға 18 жасқа дейінгі азаматтарға 25 айлық есептік көрсеткіш бүгінгі күні 92.300 теңге әлеуметтік көмек көзделген. Сонымен қатерлі ісігі бар азаматтарға 18 жасқа дейінгі, жаңағы біздің Астана қаласының медициналық ұйымында учетта есепте тұрған жаңағы балаларға, сондай ақ 25 айлық есептік көрсеткіш 92.300 теңге әлеуметтік көмек көзделген. Бұлар үшеуі де барлығы балаларға төленеді екен, иә? Жоқ, жаңағы ересек жастарға, ересектерге болды. Соңғы екеуі 18 жасқа дедіңіз. 18 жасқа дейін, ай сайын. Дедіңіз. Сосын туберкулезге қатысты ол 25 жасқа? 10 айлық есептік көрсеткіш. Жоқ, оны түсініп тұрмын, жасын айтып отырмын, да? 18 жастан асқандарға, ересек азаматтарға. 18 жастан асқан азаматтарға, иә? Жаңа біз енді балаларды айтып өттік, енді жаңағы сол сияқты төлем. 5 айлық есептік көрсеткіш түрінде бүгінгі күні 18.920 теңге, бұл жаңағы адамның иммунотапшылығы вирусынан туындайтын ЖКТБ-ны алдын алу және оған қарсы күрес. ЖКТБ деген СПИД па? Иә. СПИДтің алдын алу, иә? Сол жаңағы мекебеде. Бұндай балалар көп па бізде? Бүгінгі күні бізде 20 бала. А, 20 бала, Астана қаласы бойынша. Астана қаласы бойынша. Үлкендерге, жаңа балаларды айтып өттік, енді үлкендерге 5 айлық есептік көрсеткіш, ол 18.460 теңге, ол 90 сайын көрсетіледі. Не мақсатта беріледі, сонда бұл мақсатты түрде алынатын қаржыма, кәдімгідей мысалы? Жергілікті бюджет қаражаты есебінен оларға уже жоспарланған. Жоқ, оны түсініп тұрмын ғой, оны мысалы алғаннан кейін сіздер тексересіздер ма деймін да, мысалы мынаған мен 90 мың алдым, бірақ 90 мыңға мынандай дәрі алдым деген бір есеп. Жоқ, олар есепте тұр ғой, неде? Жаңағы диспансерлерде есепте тұр. Сол жерде тегін алмай ма дәрілерді? Жоқ, бізден қосымша берілетін көмек болды, есептеріледі бұл. Жоқ, сіздер бұны қаржыны бергеннен кейін тексересіздер ма, қайда жұмсадың деп, әлде өз біле ма оны? Жоқ, өздер біледі. Қай мақсатқа жолдаса да өздер біледі оны. Өздер біледі. Өздер біледі. Түсінікті. Жаңа сіз айтып өттіңіз, жаңағы иммуны тапшылығына ұшырағандар, балалар, 20 бала дедіңіз, иә? Демек, бұл балалардың қалай жұқтырған, бұл туа бітті. Ондай мәлімет бізге өкінішке орай белгісіз. Демек, мұның ата-аналары да сондай аурумен аурама дегенім ғой? Ересектер оған қарағанда өте көп. 1003 адамға бүгінгі күні. 1003. 1003? Бірақ бұл тек қана кәдімгі ресми түрде қан тапсырып, тіркеуде тұрған шығар? Тіркеуде тұрған және амбулаторлық емделуде жүрген азаматтар бұл. А, жүрмегендер қаншама, иә, мысалы, иә? Тек қана осы тіркеуге ресми тұрған азаматтарға ғана төленеді ғой? Ресми тұрған азаматтарға ғана, және мекемелердің тізімі, ұсынған тізімі негізінде ұсынылады көмек. Түсінікті. Енді қараңызшы, бұл төлемдер бұрыннан бар еді, ай сайын. Бұрыннан төленіп тұрады. Біз жаңағы ережеге сәйкес, біз төлеп отырмыз. Биыл өсті ма сонда бұлардың көлемі? Бүгінгі айлық есептік көрсеткіш өсті ғой, соған байланысты жаңағы сомасы да өзгереді. Сомасы да өзгеріп тұрады, иә? Былтырғы жылы бізде 17 мың болса, жаңағы ересек жұқытымен ауыратындарға, биылғы жылы 18 мың көтеріліп жатыр.
Ага, түсінікті. Бұл тек қана Астана қаласы бойынша қана берілетін өтемақы ма, әлде басқа еліміздің басқа өңірлерінде де осындай өтемақы түрлері бар ма? Бар сияқты. Бізге көшіп келгенде, мен білмейді екен ол мәліметті. Ага, тек қана Астана қаласы бойынша. Астана қаласы бойынша біледі. Ага. Не себепті нақты осы аурулар басқа ауруларға байланысты төленбейді? Бізде мәслихатта бекітілген ереже бар. Сол ережеге кірген әлеуметтік мәні бар аурулар, жаңағы айтып өткендей, туберкулезбен ауыратын, сосын ШқТБ-мен, жаңағы ересек, балалар 18 жасқа. Қатерлі ісік дедіңіз ғой. Қатерлі ісік, иә. А бұлардың саны бар ма? Бізде қатерлі ісікпен ауыратындар көп пе қалада? Қатерлі ісікпен ауыратын бүгін күні үлкендер бізде 400-ден астам. Азамат. Азамат. 400-ден астам. Есепте тұрған. Может, есепте тұрмағандары да бар мүмкін. А есепке тұру үшін не істеу керек сонда? Мысалы, бізді көріп отқан азаматтардың арасында, я, осындай өтемақы алғысы келетін, осы аурулармен ауыратын азаматтар болу мүмкін. Емханалар арқылы жүгінеді ғой өзінің ауруы бойынша. Содан кейін жаңағы мекемелер бізге сол тізімді береді. Адамдардың тізімі. Емханаға тізімге. Емханаға міндетті түрде. Тіркеуге тұрады. Сол емханалар сіздерге беріп отырады. Сосын. Дұрыс айтасыз. Түсінікті. Енді қараңызшы, енді жұмыспен қамту басқармасына болғаннан кейін өзіңізден сұрағым келеді да. Мысалы, сіздердің басқармайы нақты осы жағдайлардан бөлек халықты қамтамасыз етуге, әлеуметтік жағынан қолдауға тағы да қандай шаралар атқарады? Бар ма ондай шаралар? Көптеген шаралар бар. Атаулы әлеуметтік көмек, адресная социальная помощь бар. Бүгін күні кедейлік шегі 38490, яғни бір отбасы құрамына 38000 аспаса жаңағы шектен. Кез келген азамат жүгінуге болады. Жүгінуге болады. Аз қамтылған азаматтар. Көп балалы атан жаңағы отбасылар, аз қамтылған отбасылар жаңағы кедейлік шегінен аспаса доходтары. Бұрын осы атаулы әлеуметтік көмекке байланысты біраз шу туды, иә, соңғы уақытта бір өзгерістерге ұшырады деп естиміз. Осы қаншалықты рас? Ол шудың көбісі мысалы басында үйі бар, баспанасы бар, бірақ өзі нақты сол үйінде тұрғанымен басына тіркелмегесін, өзін кедей деп көрсетіп, немесе басқа біреудің үйін апарып көрсетіп комиссияға, иә, сөйтіп алып жатқан азаматтар болды, иә. Қазір осы процедура қалай жүреді сіздерде, анықтау процедурасы? Бізде участковый комиссия бар. Өзінің критериясы бар, например, жаңағы бір отбасында бір-бірлік тұрғын үй болмау керек, екі бірліктен аспау керек, кешіріңіз. Және автомашиналар екі бірліктен аспау керек. Егер де асып жатса, уже ол кісілерге атаулы әлеуметтік көмек уже қажет емес деп есептеледі. Қажет емес деп есептеледі. Жоқ, басында... Отбасы жағдайы жақсы. Басында пәтер болса ше, өзінің пәтері? Басында пәтер болса, біз несін қараймыз жаңағы, табысын есептейміз, отбасы құрамына бөлейміз жаңағы айтып өткенде 38, кедейлік шегі бүгін күні 38-м ғой, 38-м. Жаңағы 7 адам тұрса, соның барлығын есептеп, шыға ма шықпай ма уже келіп, бізден жеке кеңес алу керек. Түсінікті. Яғни пәтер болса да басында, иә, егер кедейлік шегінде өмір сүретін азамат болса, онда атаулы әлеуметтік көмек ала алады. Бала санына қарай, көп балалы болады мүмкін. Бұған тек қана атаулы әлеуметтік көмекті жаңағы кедейлік шегінен аспайтын азаматтардың бәрі алалама, мысалы балалы жоқ азаматтар бар деген сияқты да, мысалы жалғыз басты азамат болуы мүмкін. Бұл көмек тек қана жаңағы қиын жағдайдан шығу үшін ғана негізделген көмек қой. Яғни адам қиын жағдайда жүр ма, жұмыссыз ба, біздің жаңағы орталыққа келіп жұмыссыз ретінде тіркеліп, жұмыссыз дейміз біз бірінші. Сосын уже жұмыс тапса, уже жұмысқа орналасады, егер де жұмысқа тұрмаса, бізде есепке тұрады да, жаңағы біз атаулы әлеуметтік көмекті ұсынамыз. Көмек ретінде. Қазір қанша азамат алады біздің Астанада осы атаулы әлеуметтік көмекке? Астана қаласы бойынша бүгін күні 2000 азамат. 2000 азамат. Атаулы әлеуметтік көмек алады. 2000 азамат. 2500. 2500. Ол жақсы ғой. Яғни кедейлік шегінде өмір сүретін азаматтар аз деген сөз, дұрыс па? Дұрыс, иә. Әлде бұған қол жеткізе алмай жүр ма олар? Бұл қаншалықты доступный дейміз қой, қаншалықты қол жетімді? Жоқ, әр азамат өзінің үйінде отырып, жаңағы ЭЦП кілтпен үйінен тапсырса болады. ЕГОВ сайты арқылы атаулы әлеуметтік көмек деген не бар? Бөлім бар. Бөлім бар, иә, сол жаққа кіріп өздері тапсырса болады. Мен мұны сұрап атқан себебі, мысалы... Егер де сұрақтар болып жатса, уже жаңағы біздің басқарма орталыққа келіп, уже жеке кеңес алады.
жеке кеңес алады. Мысалы, көптеген азаматтар расын айту керек, мысалы, пәтерлер жалдап жүр, көп балла шағалы отбасылар бар, мысалы, пәтерде жүрген азаматтар бар, жалғыз басты қариялар бар, тіпті мен сондай жағдайды өзім кездестірдім, жалғыз басты қариялар, бірақ тұратын жері жоқ басында, баспанасы жоқ, біреудің пәтерін жалдап жүрген азаматтар бар, мысалы. Көбісін байқаймын, көбісі, сіз айтқандай жаңағы электронды кілтті алып, ол егов арқылы кіріп, оны тапсырып, ондай деңгейдегі бір қаржылық сауаты жететін азаматтар емес та. Сондықтан ол кісілер барып, сіздерге барып тікелей, көмек сұрап, немесе қалыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, көмек сұрап, сол арқылы атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізе алады, дұрыс па? Мысалы, қалыққа қызмет көрсету орталығына барса, көмектесе ма ол кісілерге? Нақты осы кезекке қойып, тіркеу жұмыстарын жүргізе ма? Бізде бүгін күні жанұя орталығы ашылды, отбасын қолдау орталығы. Орталық арқылы сол жанұя жаңағы отбасын қолдау орталығы Бейбітшілік 14 мекенжайында орналасқан. Жақсы. Сол жаққа жүгінсеңіздер болады. Бейбітшілік 14 мекенжай бойынша орналасқан Астана қаласында. Кез келген азаматқа осы жерде қолдау болады. Отбасы жаңағы кедейлік шегінен аспаса, отбасында қандай да бір қиыншылық туындаған болса, доходтан аспаса, айтып өттім ғой, жаңағы сіз айтып отырсыз, қариялардың пенсиялары мүмкін олардың асып тұрған шығар, превышение болуы мүмкін. Ол да мүмкін. Ол да мүмкін. Біз барлық тараптан қараймыз да. Атаулы әлеуметтік көмектің көлемі қанша қазір? Көлемі доходқа байланысты. Табысқа байланысты, да. Ең төменгі сомасы қанша болады сонда? Ең төменгі 25 мін. Ай сайын түсетін 25 мін теңге, иә? 90-ға тағайындаймыз ғой біз, 1.90-ға. Мысалы, азамат өзінің кедей екенін дәлелдеді, делік. Сіздерге барып тіркеді, ол азаматқа төлей бастадыңыздар. Ол қанша уақытқа жарамды? Бір рет заявление тапсырғаннан кейін 1.90-ға тағайындаймыз біз. Үш айға тағайындайсыздар. Үш ай сайын тапсырып отырады, 90 сайын құжаттарын жаңартып отырады. Қандай да бір өзгеріс болып жатса, отбасында пәтерін сатса, немесе автокөлігін сатса, одан доход есептейміз біз. Табыс есептейміз. Алдыңғы 90-ға табысын есептейміз. Түсінікті. Яғни, әр үш ай сайын ол өзінің кедей екенін дәлелдеп отыру керек, дұрыс па? Иә, дұрыс айтасыз. Жұмыссыз жүрген азаматтарға да көбісі біле бермейді, әкімшілік тарапынан берілетін көмек бар, иә? Жұмыссыз жүрген азаматтарға. Жұмыссыз азаматтарға да көмек бар, оны айта алмайды. Жақсы, рахмет, бүгін келіп студиямызға мәлімет ақпарат бергеніңіз үшін өзіңізге алғыс айтамын. Ардақтағайын, өздеріңізбен ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.